Мағжан Жұмабаев, «Мен жастарға сенемін». Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Көздерінде от ойнар, сөздерінде жалын бар, жаннан қымбат оларға ар, мен жастарға сенемін. Жас қырандар балапан, жайып қанат ұмтылған, көздегені көк аспан, мен жастарға сенемін. Жұмсақ мінез жібектер, сүттей таза жүректер, қасиетті тілектер, мен жастарға сенемін. Тау суындай гүрілдер, айбынды Алаш елімдер, алтын арқа жерімдер, мен жастарға сенемін. Қажу бар ма тұлпарға, талу бар ма сұңқарға, иман күшті оларда, мен жастарға сенемін. Алыш айбынды ұраны, қасиетті Құраны, Алаштың олар құрбаны, мен жастарға сенемін. Мен сенемін жастарға, Алаш атын аспанға шығарар олар бір таңда, мен жастарға сенемін.